Ortaşa pay, aritmetikalık orta. Selamat sabahınızı okurmadan bugünkü sabahta matematikal savatlıktan bir eserini taldaydın bulamız. Sizlerle birlikte matematika pәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Гумарович. Есептің шарты. Мәнерлеп сырғанау жарысында төрешілер спортшылардың шеберлігін 0-ден 10-ға дейінгі ұпаймен бағалады. Нәтижелері төмендегі кестеде берілген. Кесте бойынша ең жоғары ұпай алған спортшының орташа ұпайын анықтаңыз. 3 спортшы бар. Кестеде оларды A, B, C арқылы белгілеген. Және 5 төреші бар. Кестеде 5 төрешінің әрқайсысының жарысқа қатысушы 3 спортшыға қойған бағалары берілген. Есептің шартында айтылғандай, 1 төреші 1 спортшыға 0-ден 10-ға дейінгі ұпайлар қоя алады. Әр спортшының алған орташа ұпайын табу үшін олардың әр қайсысының алған 5 ұпайын қосамыз. Яғни мысалға мына А спортшының алған бүкіл 5 балын қосамыз. 6.4, 6.9, 7.1, 5.4 және 5.2. Осы ұпайларын барлығын қосатын болсақ, жалпы алған ұпайларының саны 31 ұпай болып шығады. Бізге орташа ұпай керек, яғни арифметикалық орта керек. Енді біз мына 31-ді 5-ке бөлеміз. 31-ді 5-ке бөлсек 6.2 шығады. Сонымен А әрпімен белгіленген спортшының жалпы ұпайлар саны 31, орташа балы 6.2. Тап осылай Б әрпімен белгіленген спортшының бүкіл 5 ұпайын қосамыз, нәтижесінде 32.8 балл шығады. 32.8 арифметикалық ортасын табу үшін осы санды 5-ке бөлеміз, нәтижесінде 6.156 шығады. Байқап отырсыздар, жалпы ұпайы және орташа балы бірінші спортшының алған ұпайынан жоғары. Соңғы С әрпімен белгіленген спортшының ұпайларын санын қосамыз, нәтижесінде 34.9 балл жинағандығын көреміз. Яғни үшінші спортшы, С әрпімен белгіленген спортшы бәрінен де көп ұпай жинаған екен. Соңғы спортшының орташа балын табу үшін 34.9-ды 5-ке бөлеміз, нәтижесінде 6.198 балл алғандығын көреміз. Сонымен С спортшының алған орташа ұпайы 6.198. Сонымен С әрпімен белгіленген спортшы ең көп ұпай алған екен, 6.198. Сонымен есептің жауабы Б пункті, 6.198. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда математикалық сауаттылықтың орташа ұпай арифметикалық ортаға қатысты бір есебін толығымен талдадық. Есеп қиын емес екен. Қарапайым ұғымдарменен қарапайым есептеулерді білсек, есепті оп-оңай шығарып тастауға болады. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Материалды осы лайк қойыңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың материалдарын талдап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.